Орал қаласында ішкі істер департаментінің тергеушісі сот арқылы қызметіне оралды. Осы салада 10 жылда еңбек еткен Асхат Нанбаевты өткен жылы жұмысынан еш себепсіз шығарып тастайды. Бұған көнбеген тергеуші өз құқығын қорғау үшін сотқа шағымданды. Осылайша соттың шешімі бойынша өз орнына қайта жайғасқан Нанбаевтың пайдасына заңсыздықтың құрбаны болып, біраз уақыт жұмыссыз жүрген үшін 400 мың теңгеге жуық еңбек ақы өндірілетін болады. Толығырақ тілшіміз Эльмира Рахмешова бейнематериалында. Асхат Нанбаев ішкі істер органында тергеуші қызметін атқарып жүріп тәртіптік жазаға тартылады. Содан басшылықпен оны лауазымынан босату туралы бұйрық шығарылыпты. Бірақ 10 жылдай осы салада тәжірибесі бар маман өзінің кінәсі жоғын біліп, бұл бұйрықпен келіспей құқығын қорғап қалу үшін әділдік іздеген. Маған бір осы Орал қаласының бір азамат тұрғыны маған арыз жазып, үстімен сол себептен жұмысын шығарды. Бұл арыз дұрыс болмай шықты ма? Дұрыс болмай, жалған болып шықты. Талапкердің арызын мұқият тексерген сот оны қызметіне қайтару туралы шешім шығарды. Орал қалалық екінші сот төрешісінің айтуынша бұл жерде заңсыздықтың орын алғаны анықталып отыр. Алайда сот отырысы барысында талапкердің заңсыз қызметінен босатылғаны анықталды. Осыған байланысты талапкердің Батыс Қазақстан облыстық ішкі істер департаментіне жұмыстан шығару туралы бұйрығын күшін жою, бұрынғы қызметіне қайтадан орналастыру және лашсыздан бос жүрген уақытына еңбек ақы өндіру туралы талап арызы қаралып, толық қанағаттандырылды. Процесс барысында бұйрықты заңға қайшы деп тапқан судья талапкер Нанбаевтың пайдасына бос жүрген уақыты үшін 394 мың теңге еңбек ақы өндіру туралы шешім шығарды. Было вынесено решение по иску. Бүгін мінекей әділ шешім шығарылып отыр. Ішкі істер департаментінің бұйрығының күші жойылып, заңсыз екендігі дәлелденді. Сот шешімі әлі заңды күшіне енген жоқ дегенмен арызданушы тарап шығарылған шешімге разы болып тарқасты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы.